14 жасқа толған балаларға арналған. Армысыздар, қымбатты телекөрермендер, эфирде елге қызмет бағдарламасы. Бүгінгі тақырып білім саласында қандай мәселе бар? Осы және өзге де сұрақтарға жауапты адамды шақырып отырмыз. Ендеше таныстырып өтейін. Маңғыстау облысының білім саласында сапаны қамтамасыз ету департаментінің басшысы Өмірзақ Есболат Кенғанұлы. Есболат Кенғанұлы, студиямызға қош келдіңіз. Енді алғашқы сұрағымыз, өзіңіз жетекшілік ететін департамент құзыретіне не кіреді? Рахмет. Маңғыстау облысының білім саласында сапаны қамтамасыз ету департаменті бұл Қазақстан Республикасы оқу-ағарту министрлігінің сапаны қамтамасыз ету білім саласының сапаны қамтамасыз ету комитетінің аумақтық бөлімшесі болып табылады. Біздің қызметімізге, функциямызға білім беру ұйымдарына білім беру қызметін жүргізуге рұқсат беру, яғни бұл лицензиялау. Бізден шығатын құжаттарды, осы Қазақстаннан шетелге шығатын құжаттарды, адамдардың құжаттарын апостилдеу, растау. Сонымен бірге арыз шағымдар болған жағдайда осы Қазақстан Республикасындағы білім саласындағы заңнамалардың орындалысын тексеру, бақылау жатады. Сонымен бірге мониторингтер жүргізу, басқа да бақылау шараларын, функцияларын жүзеге асырамыз. Сол арқылы білім беру қызметінің сапасын арттыруға ықпал етеміз. Негізі білім сапасын қамтамасыз ететін бұл білім беру ұйымдары, оның жұмысын ұйымдастыратын білім бөлімдері, білім басқармалары. Біз бақылау функциялары арқылы сол білім беру қызметінің сапасын арттыруға ықпал етеміз. Түсінікті. Жалпы енді мына апостилдедіңіз. Бұл не, толыққанды бір түсіндіріп өтсеңіз. Иә, рахмет. Апостил дегеніміз біздің елімізден сыртқа шығатын адамдардың білім беру құжаттары, мысалға дипломдар болса, аттестаты болса, тағы басқа мысалға білім беру ұйымдарынан алатын құжаттар болса, соларға қойылған қолдардың түп нұсқалығын анықтап, мысалға мөрінің бәрінің соңын растап беретін біздерде рәсім. Яғни біздер соған апостил қойғанда мөртен басын қойып, растап береміз. Енді жалпы сол ресми құжаттарды жалпы қалай алуға болады? Оны мемлекет корпорация арқылы, мысалға апостил қоятынға, мысалға құжат арқылы, немесе ЕГОП порталы арқылы беруге болады. Оны енді берген мезгілде біздерге өтініш береді, өтінішін. Сонымен бірге жаңа апостил қоятын құжатының түп нұсқасын береді, сосын өзінің бас салығын төлеген түбіртегін қоса беру керек. Осылай берілген жағдайда біздер жаңағы құжат қайдан шықты, сол оқу орнына сұраныс жібереміз, мынандай құжатты сіздерден алған рас па, осындай адамдар алған рас па деп, солардан келген жаңағы растау қатына байланысты біздер апостил, яғни мөр қойып береміз. Түсінікті. Бұл енді құжатты алған жағдайда бұл не береді өзі? Жалпы алу міндетті ма? Шетелге шығатын азаматтар, мысалы шетелде, егер мысалы аттестатын алып шетелде, мысалы жоғарғы оқу орнын ары қарай жалғастыр келсе, мысалы бакалаврын болама, немесе жаңағы магистратурада оқығысы келетін болса, мысалға жаңағыдай шетелге енді бакалаврға оқығысы келетіндер көбіне көп аттестаттарын істейді, жаңағы апостил қойып алады. Ол міндетті түрде керек рәсім. Сосын екінші, мысалға басқа жаққа жұмысқа бара тұрған адамдар өзінің балаларын, мектеп жасындағы балаларының сол елде оқыту үшін осындағы алған, яғни жаңағы құжаттарын, мектепте оқыған құжаттарын, мысалға бағасы қойылған, мысалға тәбілдерін, соларды мысалға бізден растап алып кетеді. Бұл енді қашаннан бері жүзеге асқан? Әлде бұрыннан бар ма? Бұрыннан бар нәрсе. Бұрыннан бар нәрсе. Апостил қою керек нелер бар, мемлекеттер соларға, осы ГАГА несіне кірген нелерге, конвенциясына кірген елдердің барлығында осындай құжатқа апостил қою бар, бұрыннан бар бұл.
Энди жалпы соңгу мына айлар менен немесе осы жылымызда қазір осыны құжатты алып жатқандар бар ма? Қай мекемелер сонда? Бізде жалпы республика бойынша кейбір өңірлер бар. Осы апостилге көп қойылады. Біздің енді бізден басқа мысалға Астана, Алматы, Қарағанды сияқты өңірлер бар. Сосын бізден мысалға ең көп мысалы осындай апостил қоюға өтініш көп түседі. Мысалға биылдың өзінде мен мысалға ұмытпасам мысалға 487 дей мысалға өтініш түсті. Соның біз 444-не ғана мысалға қанағаттандырған жоқпыз, қалғанының барлығын қанағаттандырдық. Енді ең көп кететін мысалға біз 18 елге мысалға баруға өтініш берілді. Соның ішінде ең көп алғашқы мысалға бестікке енетін елдер мысалға болды біздерде. Мысалға Түркия еліне көп кететін, мен мысалға оны айтуыма болады. Мысалға Түркияға 268 адам мысалға апостил қойғызып сояққа кетті. Италияға мысалы 46, Чехияға 44, Польшаға мысалға 24, Оңтүстік Кореяға мысалға 16 мысалға жағдай құжаттарына апостил қойдырып кеткен. Ал енді бұған енді бір қандай да бір талап қойылады ғой енді. Талаптарын айта кетсеңіз. Жоқ, талап дегенде жаңа айтып отырған талабымыз ол жағы бізден апостил қойдыру үшін мысалға алдын ала өтініш береді. Өтініші береді өзінің қалыптасқан несі бойынша жағы. Сосын екінші өзінің жағы қандай құжатқа апостил қойғысы келеді, соның түпнұсқа құжатын береді. Мысалы диплом болса диплом, аттестат болса аттестат деген сияқты, табелдер болса табелдер. Сосын бар үшінші жағы бас салығын төлейтін несі бар, төлейді, соны төліп тапсырады. Біздер 15 күннің ішінде соны қарап бере аламыз. Енді біз 15 күн былай шегі ғой, бізге сұраныс жібергеннен кейін егер жауап келіп жатса біздер ол апостил қойып, яғни өтінішті қанағаттандырып береміз. Ал енді жаңағы 44 құжаттың қанағаттандырмаған себебі мысалы ұсынылған мезгілде бір документтер, бір құжаттар мысалға дұрыс емес жағдайлар болады. Біреулер бас салығын не істемей қалады, жаңағы төлемейді. Екіншісі мысалы кейбіреулер тапсырған мезгілде құжаттың өзін тапсырмайды, түпнұсқасын тапсырмайды, мысалы көшірмелерін тапсырады. Вот сондай жағдайларда біздер ол өтініштерді кері қайтарамыз. Кей жағдайда мысалға білім беру ұйымынан шықпайтын құжаттарды да ұсынатындар болады. Мысалға ОБТ-ның сертификаттары дейтін, олар білім беру ұйымынан шыққан құжаттар емес, сондықтан біз оны мысалға апостил қойып бермейміз ондай жағдайда. Ал енді лицензия жөнінде айта кетсеңіз. Так, лицензия бол дейтін білім беру қызметін жүзеге асыру үшін соған рұқсат беретін құжат қой. Енді оны мысалға лицензиялау порталы дейтін бар, сол портал арқылы ұсынылады құжаттарын. Онда да өтініштері болады. Сосын 473-ші бұйрықпен біздің қойылған жаңағы біліктілік талаптарына қойылған ұсынылатын құжаттардың тізбесі бар. Сол құжаттарына сәйкес олар сол портал арқылы соларды ұсынады. Оның ішінде жаңағы материалдық техникалық базасы бар, ғимаратына қойылатын талаптары бар, кадрына қойылатын талаптары бар, оқулықпен қамтылу дейтін бар. Сосын тамақтандыру, балалардың тамақтандыру объектісінің болуы, нысанының болуы. Сонымен бірге мысалға медициналық қызмет көрсету дейтін бар. Балалардың қауіпсіздігін көрсетілетін талаптар бар. Сосын пәндік кабинеттерге қойылатын талаптар бар. Солардың барлығын ұсынады. Соның ұсынылған құжаттардың барлығын дұрыстығына қарай отырып, сосын егер бәрі дұрыс болатын болса, онда біз өзіміз бару арқылы сол жерден тексеру жүргіземіз. Яғни ғимаратын қараймыз, мана ұсынылған құжаттардың барлығының дұрыс па, дұрыс еместігі ме, бәрін қараймыз да. Соған сәйкесінше, егер беретін болсақ, рұқсат, яғни лицензия береміз. Жалпы енді лицензия беру үшін әуелі сол талаптарға сай ма, емес па, соны сіздер анықтап аласыздар ғой. Енді осы күнге дейін енді талапқа сай емес сондай бір оқу орындарын тексеру барысында қандай да бір кемшіліктер анықтадыңыздар ма? Анықталады ондай кемшіліктер. Себебі бірінші берген мезгілде құжаттардан мысалы кемшіліктер кетуі мүмкін. Екінші бару арқылы тексерген мезгілде сол жерде бару арқылы берілген мысалға мәліметтердің кейбір сәйкес келмейтіндіктері кездесіп жатады. Мысалға жаңағы айтып отырған мынандай нәрсеміз бар деп көрсеткенмен барған мезгілде мысалға ондай нәрселердің жоқ екендігі, талапқа сәйкес келмейтіндігі көрінеді. Сондай мезгілде біздер оған мысалға жаңа дәлел түрде бас тартамыз. Сосын белгілі бір уақыттан кейін қайтадан түзетіп барып береді ғой. Енді осы мезгілге шейін мысалға мына 2023-24 оқу жылында
мысалы лицензиясы жұмыс жасаған біздерде мектеп болған жоқ. Барлығы лицензиясын алып, кәдімгі заң түрде жұмысын жүргізді. Енді бізде мына мемлекеттік орта білім ошағынан бөлек қазір жекеменшік мектептерде көптеп ашылып жатыр. Енді жалпы біздің Маңғыстау өңірінде қазір неше жекеменшік мектеп ашылды? Олардың жағдайы қалай әзір? Қазіргі бүгінгі таңда мысалы біздерде мысалға 623 білім беру ұйымы бар. Оның ішінде 388-і балабақша, оның жекеменшігі 248. Яғни қазір мысалға балабақшадан мемлекеттіктен мысалға жекеменшік балабақшаның саны көбейіп барады. Сонымен бірге 209 мектеп бар, соның 53-і мысалға жекеменшік мектептер. Колледж 26 колледж бар, соның 11-і жекеменшік. Осындай. Қазір соңғы мезгілде жекеменшік мектептердің ашылуы мысалға көбейіп келеді. Олардың енді салыстырмалы түрде айтқанда мемлекеттік мектеппен жаңа жекеменшіктің мына білім сапасы қалай болып жатыр? Енді оны біз әлі бүйтіп қарап тексеріп ондай жұмыстар жүргізген жоқпыз. Бірақ енді біздің тарапымызда мысалға мемлекеттік аттестаттау жүреді. Сосын енді проб бақылау дейтін бар, арыз шағымдар болса тексерілетін жағдайлар бар. Енді қазір біздерге мысалға білім сапасы жөнінен айтсақ, былай жасалып отырған жұмыстарға, істеліп отырған несіне қараған мезгілде жекеменшік мектептердегі білім сапасы мемлекеттік мектептерден төмен емес деп айтуға болады. Себебі олар жаңағыдай мектепті ашқаннан кейін, яғни клиент тарту керек қой. Клиент тартуды қалай тартады енді? Тек қана сапалы білім беру арқылы. Қазір бәрі ата-анада уже несібін біліп қалды. Инвестицияны балаға салу керек екен, білім алуына салу керек екендігі. Сондықтан қазір жекеменшік мектептерге баласын беретін адамдар сан артып келеді. Ол неліктен артып отыр? Себебі ондағы көрсетілетін білімнің сапасына өздерінің көңілі толатын болу керек. Енді оларда жаңағы ашылған мезгілде енді кейде біздерге келіп сұрап отады ғой, сол мезгілде айтамыз біздер. Сіздер конкуренцияға түсу үшін, бәсекелес болу үшін, енді мемлекеттік мектептермен бәсекеге түсу үшін, сіздерде сапалы қызмет көрсетілу керек, сапалы білім берілу керек. Оны ашқан адамның өзі де бәрі түсінеді, себебі клиент керек. Түсінікті, енді білім сапасы өз алды, ал енді жалпы сол жекеменшік мектептердің бір ерекшелігі, артықшылығы, айырмашылығы бар ма? Бір ауыз толтырып айтатындай. Не себепті, мысалы жаңа тұрғындар өз балаларын сондай бір жекеменшік мектепке беруге құштар? Енді мемлекеттік мектептерге қарағанда жекеменшік мектептер тек қана білім беру емес, сонымен бірге қосымша қызметтер ұсына алады. Баласын мысалға бір жерден арғарата мысалға үйірме де болуын, қосымша сабақтар өткізілуін соларын ұсынады. Сол мезгілде кейбірде ата-аналар таңертең баласын әкелгенде мектепте күні бойы мысалға кешкі 4-5-6-ға шейін мысалға болады. Бұл бір жағынан кейбір жұмыс жасайтын ата-аналарға тиімді болады. Сонымен бірге олар енді жаңа айтқан баланы дамытушы қызметтерді ұсынады. Соған байланысты болар деп мен ойлаймын. Сонымен бірге енді қазір мысалға ашылып отырған жекеменшік мектептердің көпшілігі енді өздері мысалға гимназия ретінде, немесе лицей ретінде, немесе ұлттық негізде тәрбиелейтін мектеп ретінде өздерін сөйтіп ашады. Сондай бағытта жұмыс жасайды. Соған байланысты болар деп мен кейде ойлаймын. Орта білім беретін мектеп тегін, жекеменшік ақылы. Бірақ ақылы болса да жаңағы шамасы келетіндер, жағдайы барлар балаларын сол мектепке беріп жатады. Яғни сол айырмашылығы, ерекшелігі жаңа сіз айтқандай болып тұр ғой. Иә, содан болады. Енді сонымен бірге мысалға жекеменшік мектептерді ашқан менде олар кейде ата-аналардан алым алмайтындар бар.
алмайтын, мысалға тегін оқытатын. Яғни, ол жерде тек қана мысалға баланың тамақтануына сондайға ғана не беру мүмкін, ақы алу мүмкін. Қалған мезгілінде мысалға ақы алмайтын мектептер бар. Ол осы Ақтау қаласының өзінде де бар. Кейбір мысалға аудандағы мысалға ауылдық жердегі мектептердің көпшілігінде мысалға ондай ата-аналардан алмайтындары да бар. Біз енді жалпы қазір осы жекеменшік мектепті мынау орталықта айтып отырмыз ғой қалада. Ал енді аудандарда бар ма сондай ашылып жатқан? Бар. Қай жерде нақты айтсаңыз? Нақты айтқанда Мұнайлыда бар. Мұнайлыда біраз енді мектептер бар. Ашылған жекеменшік мектептер. Басқа аудандарда енді ондай көп жоқ. Балабақшалар бар бірақ. Ашылып отырған. Сосын енді қаладан Жаңаөзенде бар, сосын біздің Ақтауда бар көбіне. Бұлай әлгі ниет етіп жатқандар бар ма? Ашса мекен болашақта деп алдарыңызға келіп жаңағы әлгі құжаттарды рәсімдеу, лицензия алу деген сынды осындай жаңағы мәселемен келіп жатқандар бар ма? Өтініш жасап. Ондайлар бар, өтініш жасап келетіндер бар. Түсіндіреміз оларға қандай жаңағы талаптары бар екендігін, қандай нормативті құқықтық актілерді, яғни басшылыққа алатындығын айтып түсіндіреміз. Ол біздің міндетіміз. Түсінікті. Енді мына сіздің департаментке білім басқармасына қатысты арыз шағым талаптармен келіп жатқан ата-аналар бар ма? Ата-аналар қандай талап қойып жатыр олар сіздерге? Енді ата-аналардан талаптар болды. Енді білім бөліміне байланысты жағы мектептердегі оқыту кестесі мысалға уақытын өзгертуге байланысты. Енді қазір мысалға сестің тарапынан нелер болады, қойылатын талаптар болады. Яғни балалар тамақтану үшін үзіліс уақыты белгілі бір неде болу керек дейді. Енді ол мектепте жағы баланың көптігіне байланысты олар енді бұрын мысалға үзіліс уақытын азайтады ол. Енді сестің талабын орындауға келген мезгілде манағы айтылған кішкене уақыты кеңейтіп балдар кешірек тарайтын болу керек. Соны жаңағы ата-аналар тарапынан соны мезгілінде мынандай жаңағы бұрынғы уақытында қойса дейтін талаптар болды. Ал енді білім басқармасының жұмысына байланысты, аттестаттауға байланысты мысалға мұғалімдерден, мектеп басшыларынан түскен арыз шағымдар болды. Енді мынау жалған дипломмен білім беріп, артынша солардың әрекеттері әшкере болып, осындай бір фактілер, дәйектер бар ма келтіре аласыз ба? Ол біздің енді құзыретімізге жатпайды ондай нәрселерді. Ол енді құқық қорғау органдары бар, олардың бізге енді келетін мәліметтер болғанда біз мысалы әлеуметтік желіден көріп отырмыз, немесе жаңағы сводкілер болады ғой, әртүрлі нелер, ақпарлар, солардың көздерінен көріп отырмыз. Ал негізі ол мысалға құжаттар жөнінде мысалға біздің құзыретіміз кірмейді. Бірақ апостилге байланысты кейде келген мезгілде апостилде мысалға апостил қоюға берген мезгілде біз сұраныс жібереміз ғой. Сол мезгілде жаңағы дипломдардың немесе жаңа білім беру несінің құжаттарының жалған екендігі анықталып жатады. Сондай біздерге мысалы апостил қоюға бергенде 2 жылда сондайлар кездесті. Біз ондай жағдайда ол жаңағы оқиғаны құқық қорғау органдарына немесе полицияға негіз жібереміз. Енді соңғы сауал, жалпы сыбайлас жемқорлық тәуекелдерін алдын алу бойынша не айтасыз? Енді біздің қызметімізде де бақылау болғасын жерде ол жаңағы тәуекел бар. Біз бірақ өзімізде соның алдын алу бағытында жұмыстар жүргіземіз. Өзіміздің қызметкерлеріміз барлығы меморандумға қол қойған. Келген бізде сарапшылар тартамыз өзіміздің қызметкерлерімізге. Сол сарапшылармен жиналыс өткізіп өздерінің жаңағы ұстау, жаңа әдеп нормалары бар. Солардың барлығын таныстырамыз, қолдарын қойдырамыз жаңағы танысқандығы жөнінде. Енді осыған дейін біздің қызметтерімізде ондай не болған жоқ, жағдайлар болған жоқ. Ол сол енді өзіміздің қойған талабымызға, өзіміздің жұмыс істеу принципімізге байланысты ғой деп мен ойлаймын.
Рахмет түсінікті Есболат Кенғанұлы, уақытыңызды бөліп студиямызға келіп, ой пікіріңізді айтып, қойылған сауалдарға жауап беріңізге көп-көп рахмет айтамыз. Ал енді қымбатты телекөрермендер, осымен хабарымыз тәмам. Көріскенше күн жақсы, сау болыңыздар.